Бәрекелді. Қанша баласы бар? 5 баласы бар. Мынаны біз ала берсек. Иә, айыш болады. Бәрекелді. Рахмет. Алла сақтасын. Назым бекен. Я был асларна телярнасынан. Дорогие телезрители, по дороге мы заехали на рынок, чтобы купить овощей, фруктов, продукты питания. Все новое. Алтман ехаш зелю волоцы. Спасибо. Алла разусу. Сегодня сумма наших покупок составляет всего-навсего 10 тысяч тенге. Салам алейкум. Назым деген кісі керек еді. Осы үйде тұрады. Рахмет. Сен кетті ма? Уалейкум ассалам. Ой, мынау батырлар. Қалайсыңдар? Ой, ассалам алейкум. Қанам, бірге қоя салайын. Ау, бізге. Міне келіңіз. Ой, бәрекелді. Кеш, бүй барсы ма, қан? Кішкен дайды, иә. Кеш. Жалақтан қызға берші ма? Мен. Мін. Мін. Ой, бей барыз ма? Қоя салады да. Ой, мәне келді. Ма. Алла қой, алла қой. Ма. Ма. Ала қой. Өкпілі отыр ол бала. Қадақа қорында жоба бар. Әлгі мұқтаж адамға балық емес қармақ ұстат дегендей. Сол бір белгілі бір кәсіпке бейімдейді адамдарды. Тегін оқытады, сөйтеді да болашақта егер мысалға тамақ істеуге икеміңіз бар ма, қандайға икеміңіз бар, сол кәсіпті тегін оқуын оқытады, үйретеді, сөйтеді да ары қарата жұмысқа тұруға жәрдемдеседі. Мен Аманхана Назым Бақытқызымын. 20-шы қарашада 85-ші жылы дүниеге келгенмін. Кейін бір оқиғалар болып, өзіміз осы Байсерке деген ауылға көшіп келдік. Әкем қайтыс болып кетті, шешеміз тастап кеткен, өзіміз үш қызбыз. Ең үлкені мен, менен кейін тағында. Туысқандардың қолында көп шыдамайсың, бәрібір балаларың тұрғыздырмайды онша. Содан кейін шешеміз деп бардым, енді анам ғой бәрібір деп. Бірақ бір аптада болмай қайтарып жіберді. Өзінің күйеуі бар екен, өз өмірі. Өзім ерте жұмыс дегеннен кейін бәрі жұмыс істеп пісіп өскенмін. Қазіргі уақытта өзім пирожки сатамын. Таңертең тұрамын, нанымды ашып, базарға түске дейін таратып шығуға үлгеруге тырысамын. Аллам бергенін әйтеуір тәуба деп сонымен қайтамын. Оған шейін үлкен ұлым мектепке кетті. Ол уақытта түске дейін үлкен ұлым балаларды қарап, өзі үйді қарап отырады. Үлкен ұлым тез ержетіп қалды. Сана сезіну, ерте оянды баланың. Отынта бұтау, отынмен де қиналдым осы 2 жыл бойы. Бірақ құдайға шүкір әйтеуір ол күн өткіздік, жазымызды шықты. Рахмет түсіп келгендеріңізге. Өмірім осы өз басымда үйімде жоқ, кішкентай кезімнен болмағанды. Әр күн үшін осы 30-дан астым. Жерім болсана хотя бы бір бөлмеде временкам тұрсам, балаларымның үйім бар деп айтады. Сол нан болмаған аш отырған күніміз болды. Қалада тұрған кезде ұлым, үлкен ұлым жанымызда тойханада болатын. Сорақтан барып тойларға қатысып барып анау мынауын көтеріп келетін маған үлкен ұлым. Жіберме десем үйден қашып кетіп, мама нан әкелдім, анан әкелдім деп. Орысы бармаш балам деп жылап тұрып сұрап, әйтеуір болмағаннан кейін бұзылады ау деп осы ауылға көшіп келдім. Күйеуім келіп кетіп жүрді, тұрамыз жақсы бәрі деп. Бірақ жоқшылықтан ұрыс басталады,
Ана жоқ, жұмыс жоқ. Киетін киіміміз болмады біздің, шын айтсам. Балаларым бәрі жыртығын жамап, кетіп отырдым.